Ассалаумағалейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Сайын даланың төсінде салтынан жаңылмай, салтанатын бұзбай ғұмыр кешкен бабаларымыз сал серілікті қалай түсінді? Біз қалай түсініп жүрміз? Ердің ғонын екі ауыз сөзбен шешіп, дала демократиясын дамытқан жыраулардың алатын тағылымыз қандай? Жаһандану дәуірінде қазақ әдебиеттану ғылымы қандай бағыттарды ұстанбақ? Біз осы және басқа да сұрақтарды алдағы уақытта бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, белгілі ақын, филология ғылымдарының докторы, профессор Аманжол Әлтай мырза. Аманжол аға, студиямызға қош келдіңіз. Белгілі қоғам қайраткері Мұхтар Құл-Мұхаммед ағамыздың бір сұхбатында тәуелсіздік жылдарынан кейінгі қазақ айтысының мен төрт түрегін білемін. Олар Меліс Қосынбаев, Бегарыс Шойбеков, Аманжол Әлтай және Мұхаммеджан Тазабеков деген болатын. Бұл біздіңше өте әділ, нақты берілген баға. Енді осы қазақ айтысында, қазақ сахнасында бір қалыптан түспей, өзінің биігінде сол ширек ғасырдан астам айтыс өткізіп, өнер көрсетіп, елдің рухын көтеріп, қазір осы саланың ардагер тұлғасына айналып келе жатсыз. Сол биіктен қараған кезде қазіргі қазақ айтысына қандай нәрселер жетіспейді? Енді айтыс өнері бұл қазақ халқының, ұлтымыздың ата болмысындағы, ет сүйегіндегі, рухани болмысындағы үлкен әлемдік руханиятқа үлкен құбылыс ретінде мақтанып көрсете алатындай атамұра өнеріміз ғой. Тарих толқындарында айтыс өнерінің алдаспандай жарқылдап, өзінің шырқау биігіне шыққан кезеңдері де көп болды. Еңсесі түсіп, ұмытыла бастаған кезеңдерінде көп болды. Енді қазіргі жаңарған айтыстың осы бел баласы болып, сонау 90-шы жылдары осы айтыс өнеріне келдік. Содан бастап осы бүгінгі күнге дейін енді 30 жылдың молдарына жақындап қалған екен. Расында да жаңа өзіңіздің сұрағыңызға байланысты. Мынау ақын кез келген өнердегі тұлға, шығармашылық тұлға, оның өнер әлеміндегі сапарының ұзақ болуы, оның бойындағы ананың сүтімен, әкенің қанымен келген таланты, дарындылығы ол бір төбе. Сосын оның білімділігі, ізденуі. Мына құстың қос қанаты секілді, домбыраның қос ішегі секілді. Егер шығармашылық тұлғаның табиғи таланты менен оның білім деңгейі, ізденуі, талпынысы қатар келіп жатпаса, ол тұлғаның, ол адамның өнер жолындағы сапары соншалық тұзақ бола қоймайды деп ойлаймын. Сол ең алғашқы шыққан кезеңде жаңағы мен жұлдыз екенмін, мен соншалықты керемет екенмін деп, егер ол осы жұлдыз ауруымен ауырып кәдімгіндей мастанып кететін болса, мен болдым толдым деп кететін болса, ол адамның әрине сол күннен бастап о, тоқыраған кезеңі. Мынау суретші егер өзінің салған картинасына қарап тұрып, оның суретінің бойынан бір мін таба алмаса, ол суретші тоқырауға ұрынады дейді. Айтыс аламанына келген, айтыстың үлкен көшіне келіп қосылған өзімнің бауырларыма, қарындастарыма айтатын ағалық тілегім, ол ешқашан айтыскер ақын, мен ең мықты ақын менмін, мен болдым толдым деген әңгімеден аулақ болу керек. Ол қашанда жаңағы өзгеден үйренуге ұялмау керек. Тіпті керек десең, анау басқа жаңағы өнердің басқа саласындағы тұлғалар ол бір бөлек, тарихи тұлғаларымыз ол бір бөлек. Өзінің күнделікті араласып жүрген, бірге айтысып жүрген қарсыластарының өзінің бойындағы бір жақсы қасиеттерін ол үйренуден қорланбау керек. Жалпы айтыскер ақынның мынау өзінің шығармашылық лабораториясы қандай болу керек? Және айтыскер ақын енді қоғамдық тұлғаға айналатын үлкен бір шығармашылық иесі ғой енді. Бұның бойындағы қоғамдық жауапкершілік қандай? Осы туралы бір екі ауыз айтып берсеңіз. Айтыс біріншіден ол қоғамдық ой қалыптастырушы. Айтыс ол мынау қоғамдағы белгілі бір ойдың қалыптасуына тікелей ықпал ететін адам. Сондықтан оның жаңағы жауапкершілігі үлкен болу керек деп ойлаймын. Ол жаңағы белгілі бір топтың, белгілі бір жаңағы ұйымның, белгілі бір адамдардың идеологиясын, солардың ойын жаңағы сахнаға шығарып айта беретін адам емес. Ол ең біріншіден халықтың өкілі.
халықтың жаңағы жүрегіндегі, халықтың көкейіндегі, халықтың қан тамырындағы кәдімгі ең нағыз көкейкесті мәселелерді ақын айту керек. Өзіңіз қараңызшы, біздің айтыстың тарихына, жалпы қазақ ақындарының сонау ғасырлар безбеніндегі тарихына назар салсаңыз, көз салсаңыз, ақындар нағыз халықтың жүрегінде қалған, елдің жадында қалған, елдің махаббатына бөленген ақындарымыздың барлығы осы межеден шыға білген. Қазіргі біздің бір шығары түсінбей жүрген бір мәселеміз, мынау арқадағы салсерлік мектеп, бұл әнде болсын, күйде болсын, жырда болсын, Қазақстанның өңір өрлерін бөліп, жіктеп қараған кезде салсерлік дәстүрді көбіне осы арқаға теліп жатады. Енді жалпы салсері деген ұғымды қазақ өзі бір жеңілдетіп жіберген сияқтымыз қазіргі уақытта. Оны тек бір жақты бір қызды ауылдың тұсында ғалеулейлім айтып жүрген бір жеңілтек бір серлікті, салдықты бойына ұстаған бір жігіттерді елестетеміз салсер десек өзімізге. Ал біздің білуімізше кешегі біздің Сыр өңіріндегі, батыстағы, Жетісудағы осы салдықты, серлікті, дәстүрді, салтты мығым ұстаған осы өнерпаз жігіттер үйінен шыққан кезде аман есен шығып, жолай сол елдің малын жинап, ана өнерін көрсетіп, бара жатқан кезде бүкіл малын жинап, қайтарда кедей кепшіке соны таратып, үйіне сол қалай шықты, солай келген біздің бабаларымызды, аталарымызды білеміз. Қазір осы салсерлердің мынау жомарттық жағы, сақилық жағы, бұлардың бойындағы бір үлкен интеллекттік қасиет туралы айтылмай, неге осы бір жақтыға қарай кетіп қалдық? Ненің әсері бұл? 70 жыл тоқырау жылдарында кеңестік жүйе кезеңінде мына салсері деген ұғымның қолданыстық аясы, ол осы сөздің түсінігі тарлық қалды. Жаңа өзіңіз айтқандай, біз салсері десе жаңағы бір ол қызды ауылды жағалап жүрген атқа мініп алып сондай адам елестейді. Жоқ, негізгі салсері деген сөз, салсері деген тұлғаның бойындағы қасиеттің өзі синкретті тұлға ол. Ол жаңағы бірнеше қасиетті меңгерген тұлға. Кешегі анау Біржан Салдарды, ақан серілерді, Күл Ыбырайларды, сол бабаларымыздың бойындағы қасиеттерді егер санамалап қарап шығатын болсақ, олардың бойындағы жаңағы бекзаттық қасиетті, олардың бойында жаңағы әншілік, мергеншілік, күйшілік, олардың білімдарлығы, олардың бойындағы жаңағы бекзаттық мінездері, олардың жаңағы сақилық келбеті, жаңа өзіңіз айтып отқандай, әлгі күніне жүзді беріп мыңдалсам да қалтамның түбі тесік байымаймын деген секілді Шашубайдың халықтың махаббаты мен сән салтанаты мен бергеннің барлығын жаңағы елге кедей кепшікке таратып беруі, олар үлкен интеллектуалдық ойдың иесі. Олар өзінің қоғамына, өзінің заманына, өзінің жаңағы қоғамдық ойды жаңағы биіктетуге тікелей атсалысатын тұлғалар. Осының барлығын біз жан жақты терең алып қарауымыз керек секілді. Сосын жаңағы егер осының барлығын терең түсінген жағдайда жаңағындай ұшқары ой, жаңағы ұшқары жеңіл түсінік өзінен өзі сырылып қалады деп ойлаймын. Салсерлердің тағы бір міндеті, бұлар үлкен ақпараттың егесі болды. Және біз күнделікті айлық ақпарат емес, бұлар ғасырдан ғасырға, ұрпақтан ұрпаққа кететін үлкен бір ақ ауыз сөзімен сол үлкен ақпараттар, үлкен қоғамдық құрылыстар. Енді осы жерде Мұхтар, ойынды дамытайыншы. Мынау біздің жаңағы ертедегі әгі Алтай жаз, біздің Біржан Салдарымыз, ақан серілеріміз ауылдан ауылды аралап жүреді ғой. Сол кезеңде олар ол ауылдан ауылды аралап жүрген кезеңде олар қызаңсап жүрген жоқ. Олардың негізгі басты міндеті мынау сол қоғамдағы қазақтың ата болмысындағы жаңағы ескі өнегелі әңгімелерді айтып, жаңағы шежірелерді айтып өстіп барған ауылының рухани жаңағы серпіліс туғызып отырған. Мінекей олардың сондықтан да міндеті үлкен болған. Қазақ даласында талай жәрмеңкелер өтті аға. Солардың біз арқа жері жағып жәрмеңкеге жайлы жер сияқты, ол ең ірілерінің бірі осы Қоянды жәрмеңкесі деп айтылады. Қанша сол өткен кезден бастап, кешегі жаңа айтып отырғаным Иман Жүсіп бабамыздың кешегі Октябрьдің базарында көтердім 16 пұткірдің тасын деген бір ақ ауыз сөзімен сол жәрмеңкенің даңқын дәуірлерге асқақтатып жіберді. Енді қазір біз мына Экспо 2017 элиталық жәрмеңкенің тұсында өмір сүріп жатырмыз. Меніңше бұл ақпарат, енді ақпарат құралдары өз әлінше таратып жатыр, бірақ осы өзіміз сияқты ел арасында шығармашыл адамдардың аузымен бұның насихаты келесі дәуірлерге кету керек шығар деп ойлаймыз. Осы тұста сіздерге осы қандай міндеттер жүктейді? Біздің тәуелсіз Қазақстан мемлекетіміздің дамуына өзіндік әкелетін тың серпілісі, ықпалы үлкен болу керек деп ойлаймын. Өйткені қоғам дамуы үшін, мемлекет дамуы үшін біз қазір әлгі жүрісі жылдам әлемдік көшке
өзіміздің атымызды қосқан мемлекетпіз. Сондықтан мемлекеттің дамуы үшін технология даму керек. Жаңа технология бүкіл әлемде күн сайын қазір технологияның даму үрдісі, даму процесі өте жүрдектеніп кетті. Осындай жағдайда бүкіл өзіңіз ойлаңызшы, бүкіл дүние жүзіндегі жаңағы технологияның озық бүгінгі және болашақтағы жаңағы технологияның даму үлгілерінің барлығы жиналып келіп біздің елордамыз Астанамыздың төрінде жаңағы таныстырылып жатыр. Озық технологияның ордасына айналдық қой. Ордасына айналып жатырмыз. Бұл деген керемет емес пе? Сондықтан ол үшін жаңағы тек қана біз содан жаңа технологияны өзімізге қабылдап, өзімізге енгізіп қана қоймаймыз. Біз әлемдік кеңістіктегі Қазақстан жаңа технологияға икемделген, жаңа технологияға пейілді және жаңа технологияға зор талпынысын таныта білген мемлекет ретінде өзге мемлекеттерге жаңағы танылып отырмыз. Ал енді оның бер жағындағы бүкіл Қазақстанның сыртқы шетел мемлекеттерге тани түсуге, біле түсуге, Қазақстанның абыройын өсіре түсуге бұның өзіндік жаңағы ықпалы үлкен деп ойлаймын. Жаңа өзің айтқандай, әгі балуан шолақ айтқандай, көтердім 16 пұт кердің тасын дегендей. Экспоның жаңағы маңыздылығы, бүгінгі мемлекеттің жаңағы біздің экономикамыздың дамуы үшін, жаңғыру үшін қаншалықты жаңағы Қазақ даласында өткен, біздің сол экспоның үлкен бір алтын ордасына айналған биылғы жылдың маңызын біздің шығармашылық тұлғалар, ақындарымыз, жазушыларымыз өздерінің шығармашылығы арқылы насихаттау, ол да біздің міндетіміз деп ойлаймын. Енді ғылымға қарай ауыссақ, өзіңіздің салаңызға қарай. Енді осы әдебиеттану саласында қаншама еңбектерді ұсынып, осы тек қана айтыскерлік қана емес, соны ғылыммен ұштастырған санаулы топтың өкілісіз. Байқауымша сіздің ғылыми бағытыңыз жыраулардың поэзиясы мен балалар әдебиетіне көбірек бағытталған. Енді бізде ең негізгі осы атаның тағылымы, баланың және оның алу мүмкіндігі осы екі ортада өрбейтін сияқты. Осы екі жағынан да өзіңіздің ғылыми нысан қып алыпсыз. Енді балалар әдебиеті туралы айтсақ, қазақ әдебиетінің осы аз зерттелген, зерттеуді қажет ететін саласының бірі ол балалар әдебиеті. Мен өзім докторлық диссертация қорғаған кезде қазіргі қазақ балалар поэзиясын зерттеген ешқандай ғылыми еңбек болған жоқ. Оқулық болған жоқ. Иә, кәдімгі тыңнан түрен салғандай болдық. Сондықтан ал енді біздің балалар поэзиясы, мына қазақ поэзиясының керемет бір дамыған саласының бірі ол балалар поэзиясы. Кезіндегі Жақан Сымақовтардың, Мұзафарлардың, Қадыр ағаларымыздың, Тұманбай ағаларымыздың бұла балаларға арнап шығарған, әгі өзіміз бала кезімізде балдырғанды қолымызға ұстап, сол балдырғанның сусында өстік қой. Сол балдырғанның әр бетінде, әр бір санына шығып отыратын қазақ ақындарының балаларға арнап жазылған өлеңдері қандай керемет біздің рухани қазақ балаларының ұлттық рухта тәрбиеленуіне үлкен азамат тұлға болып қалыптасуына, мен айтайын, үлкен өзіндік рөл атқарды деп ойлаймын. Ал енді бұл саланы зерттеу бүгінгі қазіргі мына ғылымға келіп жатқан жас ғалымдардың міндеті. Ол ғылым дегеніміз ол үздіксіз зерттеуді қажет ететін, бір зерттеумен шектеліп қалмайтын үлкен бір ұлағатты жол ғой. Сондықтан әлгі менің қорғаған жалғыз ғана докторлық диссертациямен ол шектеліп қалмайды. Басқа біздің ұл қыздарымыз, қарындастарымыз, бауырларымыз бұл салада да өзіндік бір әлемдік балалар әдебиетімен, әлемдік балалар поэзиясымен, әлемдік балалар прозасы қалай дамып жатыр, балалар драматургиясы қалай дамып жатыр, солармен салыстыра зерттеп, түркі халықтарындағы балалар әдебиеті қалай дамып жатыр, мына европалық әдебиетте балалар әдебиеті қалай дамып жатыр, осының барлығын салыстырып зерттеп, үлкен бір әлі де атқаратын жұмыс үлкен деп ойлаймын. Қазіргі қазақ ақындары поэзияға, әдебиетке келіп жатқан жас ақындарда мына балаларға арналып өлең жазу жоқтың қасы. Мына қазақ әдебиеттану ғылымын көп жағдайда осы Қазақстанның өз ішінде қарастыратын ғылым ретінде айтып жатады. Енді қазір біздің білім жүйеміздің, қателеспесем, осы әлемдік жүйеге қосылғалы тілімізбен қатар әдебиетімізді әлемдік айналымға шығаруға бір әрекеттер жасалып жатыр. Жалпы енді біздің әдебиетіміздің әлемге шығудың қандай жолдары бар, қандай мүмкіндіктері бар? Жалпы біз әлемдік әдебиет жасай аламыз ба? Әрине. Мен сізге айтайын, Мұхтар, қазақ әдебиеті
әлемдік әдебиеттегі ең бір дамыған бүгінгі қазіргі әдебиетті айтып отырмын. Біздің осы қазіргі ортамызда көзі тірі жүрген, жаңағы өмірден өтіп кеткені бар, қазір ортамызда жүргені бар. Мына әдебиеттің әр жанрын алып қарасаңыз, біздің поэзия жанрын алып қарасаңыз да, проза жанрын алып қарасаңыз да, драматургиямызды алып қарасаңыз да, мықты-мықты жазушылардан кенде емеспіз. Бізде әлемдік әдебиетке қазақ әдебиеті ұялмай, кеудесін осы керіп тұрып, еркін кіре алатындай деңгейдегі әдебиет бізде бар. Бірақ өкініштісі сонда бізде дұрыс аударма жоқ. Дұрыс аударма жоқ. Әлемдік оқырманға құзырлы мынау ағылшын тілінде, жапон тілінде, араб тілінде, жаңағы француз тілінде деген секілді, неміс тілінде деген секілді сол тілдерге егер мықты-мықты аудармалар болатын болса, әлем біздің қазіргі әдебиеттің деңгейін, яғни аударма мәселесіне тіреліп тұр жағдай, иә? Иә, аударма мәселесіне тіреліп тұр. Сондықтан да мен ойлаймын, мына болашақ бағдарламасы менен бізде осы ұл-қыздарымызды шетелге оқытып жатады ғой. Мен өзім кейде армандаймын. Шіркін-ай, біздің мынау талантты жас қыз, жаңағы прозаға келген, поэзияға келген жас ақындарымыз, жас жазушыларымыз бар ғой. Қыз-жігіттер. Солардың ішінен кәдімгі 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар жаңағы таңдап тұрып, соларды осы Қазақстанда әуелі тілді оқытып, сосын анау жаңағы Еуропадағы, Америкадағы, Еуропадағы бүкіл дүние жүзіндегі ең мықты осы аударма саласымен оқытатын озық университеттерге шығын оқытып алса ғой деп. Сонда олар келген кезеңде және де мемлекет үшін олардың көп болуы да шарт емес. Мықты-мықты жаңағындай Қазақстан егер 5 аудармашы дайындайтын болса, олар болашақ ғасырларда, болашақ жылдарда Қазақстанның қазақ әдебиетінің қаншалықты деңгейде екендігін әлемге насихаттауға солардың жаңағы үлкен ықпалы болар еді деп ойлаймын. Сосын мына әдебиетті зерттеуде ғылымда, енді әдебиет пен ғылым өзі егіз ғой. Біз кеңестік жүйе кезіндегі догмаланып қалыптасып қалған ескі жаңағы қағидалардан кішкене ауқымымызды кеңейтуіміз керек. Мына әлемдік зерттеу әдістерінің озық тұстарымен солармен санасуымыз керек, соларға үңілуіміз керек, соларға біздің жаңағы үңілуіміз нағыз енді келді деп ойлаймын. Бұрын біз не айтсақ та кәдімгі орыс ғалымдарының анау былай деген, мынау былай деген секілді солардың шеңберінен көбінесе аса алмай қалып жататынбыз. Ендігі кезеңде бізге орыс ғалымдарының айтып кеткен ойлары, ғылыми пікірлеріне жаңағы арқа сүйеу, соған табан тіреу міндетті емес. Біз әлемдік кеңістікке шықтық. Біздің тек қана экономикамыз, жаңағы мемлекеттің қоғамдық дамуының басқа салаларымен қоса Қазақстанның ғылымы да әлемдік кеңістікке еркін кірді. Сондықтан біздің ойлау жүйеміз, зерттеу әдістеріміздің барлығы тынысы кеңеу керек деп ойлаймын. Арнайы біздің студиямызға келіп, өзіңіздің жан-жақты пікірлеріңізбен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Жақсы. Алдағы уақытта үлкен шығармашылық табыс тілеймін. Асыл арна ұжымына шығармашылық табыс тілеймін. Халықтың рухани үлкен қара қазанын қайната беріңіздер. Біздің бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.